Ал енді, жігіттер, көптен күткен 200 куб М17 модель келді. Күшті дизайнда. Қысқаша шолу. Көріп тұрғаныңыздай, қазір линза фара жақсы, алысқа жағады. Және де үстінде де доп фарасы бар. Екі жақ дугаларына да фарасымен келіп жатыр. Туманиктарымен. Алдыңғы дискі 18, пятизвездочный титановый диск, олар мықты үшеуге қарағанда. Және де барабан тормоза жақсы, безопасный. Покрышкасы 3,25 18 Кендан покрышкасы жүр, мықты покрышка камерасымен. Және де алдыңғы амортизатор усиленный болып келген уже пыльнигімен. Және де екі сальник двойной, қазір ашып көрсетемін. Так, қалай ашады қазір? Көріп тұрғаныңыздай, мына жерде сальнигі бар, и ішінде де сальник болады. Мықты, усиленный. Және де крылолары темір, защита фара бекітілген. Фара, защита фаралары да бар. Алдына жүк байлап алсаңыз да болады. Арт жақ амортизатор, көріп тұрғаныңыздай, бір пружинамен жұмсақ болады. Екі пружина қарағанда моноамортизатор тұр. Бұлар өте өзіңіз де шашып жинай аласыз. Құрастыру өте оңай, әрі жұмсақ болады. Бүйрек белді соқпайды, жақсы. Артқы дискі да 18, алды арты да, артқысы да 5 жұлдызбен титан диск, мықты, усиленный, барабанный тормоза, безопасный. Цеп жапқышы бар, осындай коржигімен цеп жабық тұрады, жақсы. Біразға жетеді. Натяжительдер де жақсы орналасқан. Сыртынан емес, ішінен емес, уже осылай ұстап тұрады жан жағынан. Және де покрышкасы да Кенданікі тұр, артқы 3,25 18 камерасымен. Қалың, жақсы, алды артына келе береді, қалыңдықтары бірдей покрышкалары. Задний защиталары да бар, және бүйтіп ашып жүк салсаңыз да болады, екі жағына да құласаңыз да барлығынан қорғап береді, бүкіл темір. Маятниктар да және де қалыңдатылған, дополнительно екі пластина салынған уже, мықты, усиленный. Задний фаралары да әдемі, күшті дизайн жасалған, және повороттары да диоды осындай әдемі болып келе жатыр. Брызговигі бар задний, жақсы, қалың. Щиток приборлары километр, оборот, скорость, нейтралка, поворот, барлығын көрсетеді. Және де рульдары усиленный, защита рульдары бар, екі жағынан құласаңыз да қорғап береді. Ручка сцепления, скоростьтың барлығын. Және де подсостары ручной осы жерге көшірілген, аварийкасы осы жерде орналасқан. Сигнал, поворот, дальний, ближний. Мына жақта стартер орналасқан және стоп мотор. Магнитофон темір, жақсы, жаңбыр астында, аязда да істейді. Bluetooth mode. Bluetooth радио, флешкасымен сотка зарядтауға болады, флешка салатын жерге. Мына көк сым радионікі, бұны көтеріп қойсаңыздар, жақсы ұстайды радио. Және де багы да үлкейген, бұрын 14,5 тонна, қазір 16 литр багы, көріп тұрғаныңыздай, темір бак. Және де боковой крышкалары да темір қазір, бұрын аккумулятор жағы пластмасс болатын, қазір темір. Ішінде де гелевый аккумулятор тұр, мықты, қайнамайтын, тасымайтын, безопасный. Сиденьялары да кожаный, жақсы, без жұмсақ, богато көрінеді, әдемі. Мотор жағына келетін болсақ, моторы штанга мотор тұр, пальцы тұр, 164 FML деген мотор, мықты, почти 250 кубтың моторы. Мотор алдыңғы балансировалмен, вибрация бермейді, жақсы, 50-60-тан дірілдемейді, 100-110-ға баса бересіз. Және де односторонний клапан бар тоже. Мотор ішінен су суытып айналдырып отырады да, переходник ыстық ауа жіберіп отырады, бензин жылып барады. Передний звездочка барлығы жабық, 428 15 звездочка тұр, арты 45 звездочка тұр. Және де скоростары да круговой, 5 скорость алда кете береді, жақсы, 5-тен кейін нейтралкаға шығып кетеді, артқа шығарсаңыз да болады. Және де астында, көріп тұрғаныңыздай, мотор защитасы бар, жақсы қорғайды тастан, барлығын. Және тесігі де бар, майды ағызсаңыз, ағып кетеді спокойно. Және де боковой ножкалары да бар, жанға қойып қойсаңыз, кеп сразу несі бар, андай ремонтный ножка деп аталады. Бұлар уже осылай артқа қойып қойып, артқы дөңгелегін ремонттауға болады, уже жақсы орналасқан. Және де дугалары да усиленный, темір, удардан құтқарып береді, мындай құласаңыз, нетсеңіз де, мықты, усиленный. Бізден осы мотоциклді алсаңыз, мотоциклмен бірге сегіз подаркасы жүреді. Осындай перчатки бар, жақсы, менікіндей киіп алған, алақанды барлығын қорғайды, құласаңыз да, мықты, жақсы подарка. Және де чехол бар сеточный, жақсы, су өткізбейді, LTM деген эмблемасымен. И және де куртка бар менікіндей, капюшонмен, жақсы, жел өткізбейді, LTM деген эмблемасымен, жақсы куртка. Және де ручной насосы бар, любой жерге салуға болады, сумкаға, неге, жеңіл, жақсы, жақсы жүреді. Айнасы бар бірге екі. Және де каскасы бар осындай, қазір қымбат каскамен келіп жатыр, жақсы, осындай, ішінде кожаный, сырты, іші мехымен, жұмсақ, жақсы, желден, суықтан қорғайды, шаңнан қорғайды, жақсы. Және де шағын рюкзагі бар, тамақ, бір нәрсе салсаңыздар, өте тоже жақсы. Магнитофонда темір, жақсы, бірге подарка. Және де бір жыл гарантиясы бар моторға. Мына адресіміз: Қарағанды қаласы, Старый Порт, авторынок, ЛТ Моторс.